Полицияның сервистік моделі пилоттық жобасы аясында полиция қызметкерлері мен жергілікті блогерлер әріптестік мақсатында кездесу өткізді. Жиында ынтымақтастық мәселелер талқыланып, ортақ ұсыныстар ортаға салынды. Әлеметтік желіде оқырман саны көп жергілікті блогерлер мен тәртіп сақшылары қоғамдағы өткір мәселелерді көтерді. Тараптар құқық бұзушылықтардың алдын алуға және халықты заңнамадағы өзгерістер туралы хабардар етуге бағытталған түрлі іс-шара өткізуді жоспарға алды. Бүгін біз қоғамдық адамдармен, блогерлармен кездесу өткізіп отырмыз. Өйткені олар халықтың арасында жүріп, бүкіл мәселелерді білет. Бізде өйткені мына проект бойынша үш мәселені туындайды. Біріншіден ол сапалы полициялық көмек көрсету адамдарға. Біздің екіншіден проблемалық бағдарлы полиция, үшіншісі серіктестік. Серіктестіктің арасында сол мына қоғамдық адамдармен, жай адамдармен және мына мемлекеттік емес мемлекеттік органдармен бірігіп мына қоғамды тәртіпті сақтау жұмыстарын өткізуге. Полицейлердің айтуынша, бірлескен жұмыс қоғамдағы қауіпсіздіктің артуына сеп болмақ. Бұдан бөлек құқық қорғау органдары мен қоғам белсенділері арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін қабылданған шаралардың тиімділігін одан әрі арттыруды көздейді. Ажар Аманжолова қоғам белсендісі. Бойжеткен қоғамдағы тәртіптің сақталуына қуана-қуана үлес қосатынын айтады. На сегодняшней встрече мы обсуждаем то, бүгінгі кездесуде біз полиция департаментінің қызметкерлері мен үкіметтік емес ұйымдармен қалай ынтымақтаса алатынымызды талқыладық. Бүгіндегі жаңалықтарды ескере отырып, белгілі бір пайдалы іс-шараларға қатыса алатынымыз және полиция қызметкерлерінің жұмысын толық көре алатынымыз қуантады. Для нас это отрадно того, что мы можем видеть полноценную их работу. Ортаға салынған идеяларды жүзеге асырудың нақты қадамдары бар, дейді тәртіп сақшылары. Мәселен, полиция қызметкерлерімен бірге қала көшелерін патрульдейтін, бұзушылықтар туралы хабарлайтын қоғам белсенді немесе блогерлер қатарынан сервисті қоғамдық патруль құру. Алдағы уақытта бұл мақсатта бір қатар жоба іске аспақ. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.